кадрлық ауыс түйіс. Атырау облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасына жаңа басшы тағайындалды. Бүгін аймақ әкімі Нұрлан Ноғаев облыс активіне Мақат ауданының әкімі болып тағайындалған Жұмабай Қарағаевтың орнына энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының жаңа басшысын таныстырды. Ол осы уақытқа дейін энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысын міндетін атқарған Мұрат Иғалиев. Мұрат Иғалиев еңбек жолын 1984 жылы Ақтау Трансгаз мемлекеттік кәсіпорнында құбыр компрессорының цех машинисі болып бастаған. 1997 жылдан бері Маңғыстау облысының желілік өндірістік басқармасында Интергаз Орталық Азия мекемесінде түрлі қызметтер атқарған. 2004 жылдан бері Қазақсервис және Денхолм жолдас компанияларында қауіпсіздік жөніндегі инженерден бастап, бас үйлестіруші лауазымын атқарған. 2013 жылы Батыс Қазақстан облысы энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының бас маманы. 2015-2016 жылдары Жайық жылу қуат акционерлік қоғамында техникалық директор, бас директордың бірінші орынбасары. 2016 жылы Қазанда Қазақ Марке жауапкершілік шектеулі серіктестігі директорының орынбасары болып тағайындалды. 2017 жылдан бері Атырау облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының бас маманы, басқарма басшысының орынбасары қызметтерін атқарды. Тағайындау барысында Нұрлан Ноғаев жаңа басшының алдына бірқатар нақты міндеттер тапсырды. Мұрат Жобайұлының энергетика, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының алдында тұрған жұмыстарды атқаруға еңбек өтілді, өмірлік тәжірибесі жеткілікті. Ал басқарманың алдында өте көптеген істер тұр. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласындағы қойылған міндеттемелерді абыроймен орындауға уәде етемін. Тағы да сеніңізге рахмет. Кейін аймақ басшысы Мұрат Иғалиевті жаңа жұмыс орнына апарды.